Рафаэль Надаль Уимблдон турнирінде жарысты жалғастыруынан бас тартты. Испаниялық теннисші жартылай финалда австралиялық Ник Кириоспен ойнауы тиіс еді. Алайда Надаль ширек финалда жарақат алғаны белгілі болды. Ал ертең жерлесіміз Елена Рыбакина финалдық жолдаманы сарапқа салады. Спорт әлеміндегі өзге жаңалықтар алдағы топтамада. $585 million. Елена Рыбакина Уимблдон турниріндегі жетістігі үшін осынша сыйақы алады. Яғни финалға шыққан теннисшілерге 1 миллион 50 мың фунттан қарастырылған. Егер соңғысында да жеңіске жетсе, сыйақы көлемі еселене түседі. Яғни қазақстандық спортшы табысын 1 миллиард теңгеден асыра алады. Айта кетейік, жылдың басты бәсекесі қазір Ұлыбританияда өтіп жатыр. Жерлесіміз жартылай финалда румыниялық Симона Халепті айқын басымдықпен ұтты. Соның арқасында өзінің кәсіби мансабында алғаш рет және жалпы қазақстандық теннисшілер арасында бірінші болып Уимблдон турнирінің финалына шықты. Енді Рыбакина тунистік 13 жабермен жолығады. Шешуші матч ертең өтеді, ал Лондондағы турнирдің жалпы қорытындысы 10 шілдеде белгілі болады. Жарыстың жүлде қоры 40 миллион 350 мың фунтты құрайды. I was quite nervous before. Барынша салмақты ойнауға тырыстым. Матч барысында өзіме деген сенім арта түсті. Бұған дейінгі кездесулерде қателікті көп жіберетінмін. Эмоцияға берілетін тұстарым болды. Бұл жолы соның барлығын ескеріп, қарсыласты ұтуға барымды салдым. Нәтижеге көңілім толады. Енді финалға дайындалам.